Сәлем достар! Сіздермен бірге Диана, ағылшын тілі сабағы, бастапқы деңгей 16-шы сабақ. Бүгінгі сабақ тақырыбы past simple, яғни өткен шақ. Мысалы, I am a doctor, мен дәрігермін. I was a doctor, мен дәрігер болдым. Демек, to be етістігінің өткен шақтағы формуласы was және де were. Егер біздің зат есім немесе бастауыш жекеше түрде тұратын болса, онда біз was қолданамыз, ал егер көпше түрде тұратын болса, онда were қолданамыз. Және де he, she, it болғанда да was бола береді. Мысалы, I was a student, мен студент болдым. I was late, мен кешіктім. Сонымен қоса сіз yesterday деген сөзді де қолдана аласыз, яғни кеше деген мағынаны білдіреді. I was late yesterday, мен кеше кешіктім. I am hungry, менің қарным аш. Және де дәл қазіргі сәтте I'm hungry. Ал егер өткен шақта айтқыңыз келсе, I was hungry. Және де назар аударыңыздар, бізге бұл жерде мағыналы етістік керек емес, себебі to be етістігін мағыналы етістік болмаған жағдайда ғана қолданамыз, иә? Мысалы, зат есім, сын есім, сан есім болатын болса. Және де to be етістігінің өткен шақтағы формуласында да дәл сол ереже сақталады. Ал егер мағыналы етістік болса, онда бізге етістіктің осы шақтағы формуласын өткен шаққа ауыстыру керек. Ал оны біз келесі сабақта қарастыратын боламыз. Әзірше was және де were. Ал егер болымды сөйлемнен болымсыз сөйлем жасау үшін бізге бар болғаны not сөзін қолдану керек. Яғни was not немесе were not. Қысқартылған түрі wasn't, weren't. Мысалы, I wasn't at school. Мен мектепте болған жоқпын. They weren't at school. Олар мектепте болған жоқ. I am not hungry. Менің қарным аш емес, және де өткен шақта I wasn't hungry. I am tired. Мен шаршадым. Және де өткен шақта I wasn't tired. She was late. Ол кешікті. They were late. Олар кешікті. Және де they weren't late. Олар кешіккен жоқ. Және де сұрақ қойғанда, осы to be етістігі сияқты, I am, he is, мысалы, сөйлемнің алдына шығатын еді ғой, және де осы сәтте де was немесе were сөйлемнің алдына шығады. Мысалы, was I late? Мен кешіктім ба? Were they late? Олар кешікті ма? Were they at school yesterday? Олар кеше мектепте болды ма? Were you happy yesterday? Сен кеше бақытты болдың ба? Was she at work yesterday? Ол кеше жұмыста болды ма? Was she at home yesterday? Ол кеше үйде болды ма? Were they at work yesterday? Олар кеше жұмыста болды ма? Ал егер біз сонымен қоса көмекші сұраулы сөздерді үйренгенбіз, яғни why, what, when, иә? Осы сәтте де сіз көмекші сөздермен сұрақ қойғыңыз келсе, ең алдымен көмекші сөз, кейін біздің to be етістігі, және де ары қарай осы структурамен кете береді. Мысалы, why were you happy yesterday? Сен неге кеше не себепті бақытты болдың, иә? Не себепті қуандың? Why were you angry yesterday? Сен кеше не себепті ашулы болдың? Ал енді тағы бірнеше мысалдар алып қарастырайық. Were you late? Сен кешіктің ба? Were you at home? Сен үйде болдың ба? Were you at home yesterday? Сен кеше үйде болдың ба? Және де осы өткен шақ, ол біздің іс-әрекетіміз өтіп кеткен, және де осы шаққа мүлде ешқандай қатысы жоқ. Және де біз was, were-ні мағыналы етістік болмаған кезде қолданамыз. Және де ол to be етістігі, бірақ to be етістігінің өткен шақтағы формуласы was немесе were. Ал енді сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Әдеттегідей тест жұмысын орындайық. Біріншісінде, яғни he wasn't at school. Ол мектепте болған жоқ. Екіншісінде they тұр, демек көпше түрде тұратын болса, they weren't happy. Сен кешіктің бе? Were you late? Және де ол мейірімді болды ма? Was she kind? Және де ең соңғысы, олар жұмыста болды ма? Were they at work? Достар, бүгінге осы. Сіздерге сабақ ұнады деген ойдамын. Егер сіз каналға жазылмасаңыз, міндетті түрде жазылыңыздар. Алда өте қызықты сабақтар болады. Келесі сабақта кездескенше, бай-бай!